Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Қайрат Айдаш. Қазір көретіндеріңіз. Алматыда қаруланған топ ұсталды. Олар кімдер, күдіктілерден не табылды? Астанада болған атыс, елордада қыз үшін жанжалдасып қалғандар бір-біріне оқ атқан. Жанжалдың қазірде барлық қатысушылары ұсталды. Байқоңыр аудандық полиция басқармасына жеткізілді. Ескерілмейтін ереже, карантин талаптарын бұзып, түнгі уақытта жұмыс істейтін көңіл көтеру орындары тыйылмай тұр. Көріп тұрғанымыздай, мұндай ешқандай санитарлық талаптар сақталмаған. Ал бірнеше мәрте ескерту алғандар қандай жазаға тартылатын болады? Алматы полицейлері қаланың қақ ортасында қару асынғандарды қолға түсірді. Оқиға Медеу ауданында орын алған. Тәртіп сақшылары күмәнді көліктің соңынан қуып, Сейфуллин даңғылының бойында тоқтатады. Машина ішіндегі азаматтар көлікті тастап, қаша жөнелген. Жолда біреуі автоматпен пышақ салынған сөмкені лақтырады. Әзірге бір күдікті қолға түсті. Тергеу басталды. Ал Нұр-Сұлтанда қыз үшін атысқан жігіттерге қатысты іс қозғалып тергеу жүріп жатыр. Бұл туралы қалалық полиция департамент хабарлады. Естеріңізге салайық, елордада жексенбіге қараған түні жас жігіттер бойжеткен үшін төбелесіп, бір-біріне оқ атқан. Түн ортасындағы атыс туралы алдымен қала тұрғыны Facebook парақшасында жариялады. Қаңтарында 102 желісіне сағат түнгі бірден 9 минут кеткенде қалалық ауруханаға атыс жарақатымен 19 және 23 жастағы екі ер азаматтың түскендігі туралы хабарлама келіп түсті. Бұрынғы таныстар арасында қыз үшін қару қолдану арқылы төбелестің болғандығы анықталды. Жанжалдың қазірде барлық қатысушылары ұсталды. Байқоңыр аудандық полиция басқармасына жеткізілді. Елімізде қала көшелеріне және қоғамдық орындарда сос түймешегі, яғни жедел шақыру құрылғысы орнатылады. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Нұрділдә Ораз айтты. Оның сөзінше, түймешекті басқан кезде құқық бұзушылық туралы хабарлама жіберуге немесе көмек алу үшін полицияға жүгінуге болады. Сонымен қатар, биыл баланың тұрған орнын анықтауға мүмкіндік беретін тап-мен жүйесі іске қосылады деді. Использование сигнализационных систем. Баланың жүрген жерін анықтауға мүмкіндік беретін тап-мені балалардың қауіпсіздік жүйесі Bluetooth желісінде жұмыс істейтін трекерлерді мониторингілейтін мобильді қосымша. Қосымша ата-аналардың смартфонына орнатылады. Ал трекерді баланың киіміне немесе мектеп сөмкесіне жапсырып қоюға болады. Сонымен қатар жүйе жедел басқару орталығымен ықпалдастырылған. Демек баланы іздеу туралы дабыл автоматты түрде полицияға да түседі. Жаңалықты коронавирусқа қатысты ақпаратпен жалғастырамыз. Өткен тәулікте 1480 адам вирус жұқтырғаны анықталды. Жалпы коронавирус пен пневмониядан 11 адам көз жұмды. Бұл жолы ең үлкен өсім Ақмола, Павлодар облысында және Нұр-Сұлтан қаласында анықталып отыр. Бағалау матрицасының көрсеткішіне сай Алматы қызыл аймаққа өтті. Бұл тізімді Нұр-Сұлтан қаласы, Батыс Қазақстан, Атырау, Павлодар, Ақмола, Қостанай, солтүстік Қазақстан облысы толтырып отыр. Ал сары аймақта болған еліміз бүгіннен бастап қызыл аймаққа кірді. Одынар жалғастырамыз, Шығыс Қазақстан облысы шектеу шараларын күшейтті. Бүгіннен бастап өңірде қайтадан бекеттер қойыла бастайды. Алдыңғы апталарда құрметті көрермен әлеуметтік желілерде Музарт тобының әншісі Мейрамбек Беспаевтың індетке шалдыққаны анықталған еді. Бірнеше күннен кейін өзінің Инстаграм парақшасында жағдайының жақсарғанын айтты. Өз сөзінде алаңдағандарға алғысын білдіріп, індеттің бары рас, сақтаныңыздар, күтініңіздер деді әнші. Қатаң ескертулерге қарамастан сауық құрып санитарлық талаптарды ескермейтіндердің қатары азаймай тұр. Бекітілген ережеге сәйкес қоғамдық тамақтану орындары түнгі сағат 23-тен кейін жұмыс істемеуі тиіс. Індеттің жаппай таралуына жол бермеу үшін қаладағы тексеріс жұмыстары күшейтілген, мамандардың орталық аудандардағы түнгі рейд жұмыстарына әріптесім Жанар Ғаниқызы қатысып қайтты. Тексеруші топ бас сұққан алғашқы мекеме келушілерге лық толы болды. Мұнда әлеуметтік арақашықтық, бетперде тағуды ескерген ешкім жоқ. Оны қоймай тыйым салынған қор-қор да шегілген.
Бұл медиа аудандық мониторингтік тобы әшкерелеген мейрамханалардың бірі. Көріп тұрғанымыздай, мұнда ешқандай санитарлық талаптар сақталмаған. Мамандар түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, қонақтарды толығымен тарқатты. Бұл қала жастары сауық құратын танымал нысандардың бірі. Тексерушілерді көрген меймандар есікке қарай қаша бастады. Ал біразы мұндай бақылауды бастан өткерсе керек, әпсетте бетперде тағып үлгеріпті. Мәселен, медиа ауданының өзінде бір кеште 12 мониторингтік топ тәртіп бұзған 7 нысанды әшкереледі. Бүгінгі таңда мониторинг топтар медиаданы бойынша күшейтілуде. 7 объект, 7 нысан дейміз ғой. Жаңағы материалдар алынып, түсініктемелер алынып, қазіргі полиция қызметкерлерімен ары қарай санитарлық мамандарға жаңағы түсініктемелер материал болып жіберіледі. Және олар жаңағы 7 нысан бүгінгі таңда сол әкімшілік кодекске сәйкес айыппұл салынады. Ал Алмал ауданындағы бұл караоке клубы бұған дейінде бірнеше рет әшкереленген. Соған қарамай нысан жайбырақат жұмысын жалғастырып жатқаны белгілі болды. Бірақ тексеріс тобын көрген мекеме қызметкерлері жасырынып, келушілерді де сыртынан құлыптап қойыпты. Алайда қулықтары жүзеге асқан жоқ. Барлығы аудандық ішкі істер басқармасына жөнелтілді. Мекеме ісі енді сотқа жіберілетін болды. Егер сол объектілермен құқық бұзушылар қайталанатын болса, ол кезде Қазақстан Республикасының құқық бұзушылық кодексінің 462 бабы 3 тармағы бойынша материалдар жиналып сотқа жіберіледі. Айта кету керек, бүгінде карантин талаптарының қатаң сақталуына қатысты тексеріс жұмыстары күшейтілген. Бірнеше рет ескерту алған нысандар қатаң жазаланады. Мақсат – коронавирустың таралуына жол бермеу. Жанар Ғаниқызы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы. Әлемдегі жағдайға көз жүгіртейік, Қытайдың Гонконг қаласында алдағы 2 күн жаппай коронавирусқа тестілеу жүрет. Джоржан және Яуматэй аудандарында тұратын 150 үйдің тұрғындары тексерілмек. Бұл шамамен 10 мыңнан астам азамат. Бүгінде қала аумағында мыңдаған тест алу орындары ұйымдастырылған. Ал Франция билігі санитарлық талаптарды қатаңдатып жатыр. Дәрігерлердің сөзінше әлеуметтік арақашықтық 1 емес 2 метр болу керек. Сондай қала аралық қатынас кезінде коронавирусқа қатысты тапсырылған тест нәтижесі болуы міндеттелді. Осы күні жаһан жұртының 100 миллионға жуық тұрғыны аталған дертке шалдыққан. Алғашқы бестікте АҚШ, Үндістан, Бразилия, Ресей және Ұлыбритания тұр. Әлемнің 2 миллион 100 мыңнан астам азаматы кеселдің кесірінен көз жұмды. Ал Бразилияда футболшылар отырған ұшақ құлады. Бұл туралы жергілікті басылымдар жазып жатыр. Бортта Пальмас клубының 4 футболшысы, команда президенті және ұшқыш болған. Олардың ешқайшысы аман қалмады. Апат жексенбі таңертен команда мүшелері Гаянедағы Виланова командасымен матчқа бара жатқанда болған. Ел жаңалықтарына ауысайық. Алматыда электр энергиясының тарифі төмендеді. Республикалық табиғи монополияларды реттеу комитетінің хабарлауынша, жеке тұлғалар үшін жарықтың тарифі 1 киловаттына 17 теңге 12 тиыннан 16 теңге 86 тиынға. Ал заңды тұлғалар үшін 18 теңге 47 тиыннан 18 теңге 25 тиынға арзандады. Бұл көрсеткіш 1 ақпаннан бастап есептеледі. Осылайша, тұрғындар 554 миллион, ал заңды тұлғалар 820 миллион теңгеге дейін үнемдейді деп болжанып отыр. 1 ақпаннан бастап, Алматы толығымен цифрлық телехабарға көшеді. Аналогтық жүйе арқылы хабар тарату тоқтатылады. Цифрлық форматта теледидар тамашалау үшін жаңа қабылдағыш пен антенна сатып алу керек. Телеарналар үшін кабельдік операторға ақша төлемейсіз. Цифрлық эфирлік телехабар таратуда енгізуді бүкіл ел бойынша 2022 жылы аяқтау жоспарланып отыр. Қосыл үшін ұшқандай қиындылығы жоқ. Цифрлық қабылдағыш сатып алу керек, және де антенны сатып алу керек. Олардың құны 4 мың теңге шамасында, ал антенны болса 1,5 мың теңгенің шамасында. Біздің әр уақытта жаңағы колл-центріміз жұмыс істейді. 193 нөмірімен хабарласып, ақпарат алуға болады. Айта кетейік, арна цифрлық жүйеге ауысқаннан кейін телехабар тарату желісінде Алматы арнасын жергілікті қала тұрғындары 9-шы каналдан, ал елордалықтар 17-шы каналдан, өзге өңірлер 18-шы каналдан таба алады. Ал ОТВ отандық желісінде біз 17-шы каналдамыз. Барлық сұрақтарды Қазтелерадионың ақпарат орталығына хабарласып, сондай-ақ ресми сайтынан білуге болады. Қазақ әдебиетіне жаңаша серпін берген жазушы ақын Нұржан Қуантайұлы 50 жасқа толды. Осыған орай Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінде халықаралық дәрежедегі ғылыми конференция өтті.
Автор студенттік шағында әдеби ортаға қара өзек романымен танылған еді. Бүгінде проза, поэзия жанрында қатар қалам тербеп жүрген Нұржан Қонтайұлы ғылыми әдеби еңбекпен айналысып қана қоймай, шәкірт тәрбиелеп отыр. Нұржан Қонтайұлы жалпы әдебиетке өзінің қолтаңбасымен, өзінің үнімен келген ақын. Сонау 90 жылдардың өзінде жарқ ете қалып, бүкіл әдебиет сүйер қауымды елең еткізген болатын. Нұржанның айта берсек, ондай қыр көп, қазақта сөз бар ғой, сегіз қырлы бір сырлы деген. Шындығында да сондай талант. Бұл жиын енді 50 жасқа келгенде бір есеп бер деп ағаларымыз сондай бір ұсыныс тастаған соң, сол есеп беру жиыны сияқты болды. Енді келешекте бұл кісілерден авансымен бізге ықылас білдіріп жатыр. Келешекте осы авансты, аманатты орындау міндеті бар. Сондықтан қалай болса да бір 50 жас бір адамның өмірінің бір кезеңі, осы кезеңде бір есеп беріп, бір міндет алып, алға қарай бағыт алсақ деген ой болды. Қаламгердің мерейтойына орай Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Қырымбек Көшербаев құттықтау хат жолдады. Сондай-ақ университет басшылығы Нұржан Қуантайұлын ерен еңбек үшін медалімен наградтап, шығармашылық табыс тіледі. Құрметті көрермен, әзірге бөлісер ақпараттардың легі осындай болды. Сағат 19:00-де арнада қайта қауышқанша.